Атырауда 4-5 күннен кейін су тасқынының шарықтау шегі болуы мүмкін. Мұндай мәлімдемені премьер-министрдің баспасөз қызметі жариялады. Қазір қаланы қорғайтын бөгеттердің жалпы ұзындығы 252 шақырымға жеткен, сондай-ақ ұзындығы 24 километр болатын жаңа арнаның жұмысы да бақылауда. Атыраудағы ахуалды өңірдегі әріптес баяндайды. Жігіттер, оянай. Бөгет жарып кетіп отырады. Бастауыңызды. Бұл Индер ауданы тұрғындарының әлеуметтік желіге кеше жариялаған бейнекадрлар. Азаматтардың айтуынша түн ортасында бөгет жарылып, ауылды су басқан. Олар ескі құбыр жарылып, содан су жер көкке тарады дейді. Ал аудан әкімшілігі алаңдауға негіз жоқ екенін жеткізді. Қазір аймақта апаттың алдын алу шаралары тоқтаусыз жүріп жатыр. Бұл су бұрынғы ескі құбырлардан кетіп жатыр деген болжам бар. Қазіргі уақытта оны ашып қараудың мүмкіндігі жоқ. Қазір толықтай тұйықталып, бақылауға алынды. Қазір қарғын суды қауіпсіз аймаққа бұру және бөгет тұрғызу қарқынды. Оған бас аяғы 31-лік техника, 20 су айдау құрылғысы тартылып, 300-ден аса адам жұмыс істеп жатыр. Ал соңғы ақпарға сүйенсек, жайықтың бұл аймаққа қарасты бөлігінде деңгей 1038 сантиметрге жеткен. Бұл дегеніміз су қауіпті межеден 2 метрге асып кетті деген сөз. Аймақта Индерге кіреберістегі жолды да су шайған. Қазір тас жолдың бұл бөлігі жабылды. Аталғандардан бөлек жергілікті билік Атырау іргесіндегі Ақжар ауылында тәулік бойы бақылау жүргізіліп жатқанын еске салды. Әзірге су қорғаныс бөгеттері мен бекіністеріне әлі жеткен жоқ. Жұмыс басталғалы осы жерде жұмыс жасап, қапшық салып, қапшық қаптап осы жерде жасап келе жатырық. Бүгін қазіргі кезде кезекшілікте жүрміз. 8-ден 4-ке дейін деп, енді сол одан кейін ауысып келеміз. Жігіттер ауысады. Су енді өзінің деңгейімен келіп жатыр. Осы қазір дамбыға әлі жете қойған жоқ. Онда енді қиыншылық көріп тұрған жоқпын. Айта кетейік, бұған дейін премьер-министрдің орынбасары Қанат Бозымбаев ауданға арнайы барып, су тасқынына дайындықты пысықтаған еді. Қазірге дейін бекітілген бөгеттердің жалпы ұзындығы 30 шақырымға жеткен. Аймақта апаттың алдын алу үшін жұмыс қызу, ал қауіпті деген 5 ауылдық округ бақылауда. Адина Рымбаева, Жұлдыз Қайратқызы, Фархат Тәжібаев, Алматы телеарнасы үшін Атырау облысы.